Қайырлы таң, қазақ елі. Сіздермен бірге әрдан сайын экран алдында жүздесетін қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысына білек сыбана кіріседі. Бүгін 1 желтоқсан күн қасиетті жұма. Және бүгін Қазақстанда атаулы күн. 1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Ендеше қадірменді көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Сіздермен бірге эфир тізгінде әріптесім Есбол Төлеміш және мен Ақбаян Мұратқызы. Ақбаян, енді сөз басында айтып кеткендей, бүгін Қазақстанда үлкен мейрам, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Бұл мейрамның шығу төркініне шолу жасар болсақ, 2011 жылдың 10 желтоқсанында Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттарының бастамасымен Қазақстан Республикасындағы мерекелер туралы заңына толықтыру енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданған болатын. Заң бекіткенде 1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні болды. Иә, осыдан 26 жыл бұрын Қазақстан халқы Нұрсұлтан Назарбаевты ел президенті етіп сайлаған еді. Ел бағына туған елбасы мемлекетін жаңа биік белестерге бастай берсін деп тілейміз. Қысқа мерзім ішінде дүйім жұрттың әлеуметтік жағдайын өрге сүйреп, тамырын тереңге тартқан, рухани мәдени, тілдік қажеттілікті тұғырына келтіре білген. Ал тәуелсіздіктің қиын қыстауында халыққа қалқа, елге ықта бола білген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздіктің қазығын берік қадады. Мәңгілік елге жеткізер бергіске бастау жасады. Тәуелсіздікпен бірге тіл мен дін, рух пен дәстүр оралды. Арманда кеткен арыстардың асыл мұратына қол жеткіздік. Тәуелсіздік пәрменді жұртқа тәуекел берді. Төрткүл дүниені ат тұяғымен дүбірлеткен мәңгілік ел болу мұраты қайта жандан. Елбасы айқындаған салихалы саясатының арқасында барлық ұлт пен ұлыс ұйысып, қазақстандық дамудың өзіндік үлгісі қалыптасты. Қазақстандық бірлік пен татулық үлгісі қазір әлемге өнеге болып отыр. Бүгінгі Қазақстан әлем танып мойындаған елбасшысымен санасатын бәсекеге қабілетті мемлекет. Қазақты осындай әлемдік дәрежеге көтере алған адам Қазақтың ұлы перзенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Елбасын қолдап, жасампаздық пен өркениетке мәңгілікке ұмтылған ел көп ұлтты қазақ елі. Уақыт зымырап өтіп жатыр. Ол ешқашан тоқтап тұрмақ емес. Бір данышпаның мынадай сөзі бар екен. Кешегі күн өтіп кетті, ертеңгі күн белгісіз. Сондықтан бүгінгі күннің уақыттың құны мен қадірін біл. Иә, көбіне біздер адамдар уақыттың құнын білмей жатамыз. Иә, дұрыс айтасың Ақбаян. Көбіне уақыт өтіп кеткеннен кейін ғана ақыратымыз бар. Демек, уақыт адам баласына берілген өткінші бағалы зат. Уақыт қайта айналып келмейді. Халқымыз да уақытты не үшін алтынға балайды дейсің. Өйткені уақыт дүниедегі ең қымбат нәрсе болғандықтан. Алтынын әзірше өзінде, оған біреу көз салмасын десен, дұрыс тапсақта. Дүниенің ағында, қарасында, мұңқ етпейсін қабылдап аласыңда. Қарасымен шамам жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпіні барасында, желігесің, сөзің қарасуға. Құйын қуған қаңбақтай аласыра, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересімде жоқ оған аласымда. Мені тастап толқындар ағасың ба? Толқындатып өмірім барасың ба? Шан шығарып ізінен құйындаған барасың ба? Өмірім қиындаған сыйынмаған, ей өмір сыйынмаған, сыйыңдалам мен сенің бұйырмаған. Елбасымыздың жарық көрген мақаласында жақын жылдарға берген тапсырмасы бұл латын әліпбиіне көшуге дайындық жұмыстарын жүргізу. Қазақстан 2050 стратегиясында да 2025 жылдан бастап латын әліпбиіне көшу керектігі айтылған екен. Иә, мұндай өзгерістерден біздің елдің ұтатын жері көп. Осы бастаманы қолға алған Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушылар құрамы кезекті әдістемелік семинарын өткізді. Қазіргі күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті латын әліпбиіне көшуге бағытталған дайындық жұмыстарын бастап кетті. Арнайы филолог мамандардан тұратын жұмыс тобы құрылып, латын әліпбиінің болашақтағы ғылыми, рухани маңызы туралы бұқаралық ақпарат құралдарына сұхбаттар беріп, бұқаралық желілер арқылы өз үндерін қосып насихаттау үстінде. Сондай шаралардың бірі латын графикасына негізделген қазақ тілі әліпбиін меңгерудің тиімді жолдары атты 6-шы облыстық оқу-әдістемелік семинар отырысын өткізді. 26 қазанда біздің президентіміз латын әліпбиіне қазақ графикасын көшіру туралы тарихи шешім қабылдағаннан бері Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті ғалымдары басшылығы осы мәселеде қалыс қалмай үлкен шаралар атқаруда. Қазірдің өзінде тіпті
40-ға жуық шара атқарылды деп айтуға болады. Осының ішінде осы кезекті шаралардың бірі бүгінгі мектептің бастауыш сынып оқушылары мен Батыс Қазақстан алдыңғы қатарлы оқушыларының бірлесуімен латын әліпбиін меңгертудің әдістемесіне байланысты дөңгелек үстел семинар өткізіліп отыр. Бұл семинарда ең басты мақсат қандай қиындықтар туады? Бұл емледе қандай мәселелер біз қарастыруымыз керек? Емлеге қандай өзгерістер енгізу керек? Осы мәселелер бойынша біз қызу пікірталас өткізіп, әркім өзінің пікірлерін, өзінің тәжірибелерін ұсынуда. Осы мәселеге байланысты жетекші ғалымдардың пікірлері тыңдалып, бірлесіп пішкен тон келте болмас деп халқымыз айтқандай, құрылған, үкімет тарапынан құрылған 4 лингвистикалық комиссияға өзіміздің тілектерімізді, өзгертулерімізді, ұсыныстарымызды жіберу үшін жасалуда. Елімізде латын графикасына көшу саяси жағынан да, ғылым-білім тұрғысынан да заман талабына сай даму үшін өте маңызды. Латын әліпбиіне көшу өмірдің қажеттілігі, әлемдік бәсекеге қабілеттілік мәселесі. Әліпби ауыстыру бұл ұлтымыздың тарихындағы ең маңызды оқиға. Сондықтан осындай мемлекеттік маңызы бар іске үлкен жауапкершілікпен қарағанымыз жөн. Сол жауапты іске белсене кіріскен аталмыш оқу ордасының қазақ тілі мен әдебиетінің профессор-оқытушы мамандары. Семинарда Иманғалиев Асхат Сәлімұлы алғы сөз алып, Қыдыршаев Абат Сатыбайұлы, Хасанов Ғабит Қайыржанұлы, Аронов Құспан Ғұмарұлы, Ақпулатов Айдарбек Ахметұлы баяндамалар оқып, латын графикасына негізделген қазақ әліпби жобаларына тіл танымдық талдау жасап, өз ойларын ортаға салды. Еспол, келесі бейнесюжетті Сергіту Айдарына берсек. Спорт денсаулық кепілі. Деніміз сау болсын десек, таңғы жаттығуды жіберіп алмаңыздар. Make me feel alive. Ooh, something's taking over me. Girl, you know I can't breathe. Ooh, you're taking over me. Just take me to infinity. Take me to infinity. Something's taking over.
табиғаттың ерекше құбылыстарының бірі найзағайдың тылсым қасиеттерге ие екені ертеден ақ белгілі. Осы найзағайдың қалай, қай кезде пайда болатыны туралы білесіздер ме? Я, біздің тілшілеріміз найзағай туралы келесі бейнеүзікті әзірлеп қойды. Қыста найзағай болмайды деп жатамыз. Ал мұның сыры неде? Бірге білейік. Шамамен жылдың қыстан басқа мезгілінде жаңбыр кезінде болатын күн күркіреуі найзағай жарқылдауды байқай аламыз. Қыста бұндай жағдайлар орын алу үшін алдымен қысымның төмендеуі, қуат және су қажет. Қыста жауын қар болып жерге түседі, немесе жаңбыр қармен араласып жауады. Қыс мезгілінде жаңбырдың жауы салқын ауаға байланысты болып келеді. Ауадағы судың құрамында молекулалардың шектен тыс көбеюі нәтижесінде көктем мен жаз мезгілдерінде температура көтеріледі. Күннің қызуы найзағай жарқылдауға себепші болғандықтан, оған қоса қыс мезгілінде күн қуаты бәсеңсігендіктен бұл құбылыс атмосферада орын алмайды. Ауаның температурасы жылдың жылы мезгілдерінде көптеп ауысады. Қысымның көбірек ауысуы жылы және салқын ауаның жиылуы нәтижесінде найзағай пайда болады. Дегенмен өзге мемлекет тұрғындары ғаламдық жылылықтың кесірінен өз жерлерінде пайда болған найзағайды көріпті. Жуық арада біз де отанымызда бұл құбылысты көретін шығармыз. Ең ардақты мереке тәуелсіздік күні де жақындап келеді. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деген тілекпен еліміздің даңқын асырған елбасымыз туралы туындыларды назарларыңызға ұсынамыз. Елбасының жастық шағын баяндайтын «Балалық шағымның аспаны» фильмі 2011 жылдан бастап қалың көрерменнің назарына ұсынылған еді. Араға 2 жыл салып елбасының жолы атты кино эпопея жарық көрді. Қазақфильм киностудиясының ең ірі жобаларының бірі «Елбасы жолы» киноэпопеясы. Бүгінгі санда кинотуындыға түскен актерлер туралы айтпақпыз. Аталмыш фильмдерде кейіпкерлердің барлығы дерлік өмірде болған шынайы тұлғалар болғандықтан, олар ең алдымен портреттік сәйкестігі бойынша іріктелді. Басты кейіпкер Султанның ер жетіп, қызықты да қиын өмірге қадам басуы дәл осы кезді, яғни басты рөлді сомдаған дарынды актер Нұрлан Әлімжан тарихи туындыда Султанның әкесі Әбіш Назарбаевтың рөлін Қазақстанның халық әртісі Нұржұман Ықтымбаев сомдаса, танымал актриса Наталья Арынбасарова анасы Әлжанның рөлін сәтті алып шықты. Теміртаудағы жастар құрылысында жүрген Султан уақыт өте келе Украинада білім алуға жолдама алады. Жаңа достар, жаңа орта табады. Сезімін оятқан Украина сұлуын да осы жолықтырады. Оқуын ойдағыдай тәмамдап, қолына диплом алған жас өрен достарымен бірге Теміртауға қайта оралып, еңбек жолын осы жерде жалғастырады. Өмірлік жан-жары қолдаушысы Сара Алпысқызымен кездесу кезеңінде дәл осы уақытқа сәйкес келеді. Бұл рөлді сомдаған актриса Мадина Есманова. Сондай-ақ фильмнен Айдос Бектемиров, Бақытжан Әлпейісов, Жанбай Жанбаев, Дәурен Серғазин, Ержан Түсіпов сынды еліміздің бетке ұстар актерлерін көре аласыз. Сүйінші ағайын, Зеленов ауданына қарасты Володарка жалпы білім беретін орта мектебінің оқушылары Көкшетауда өткен карате жарысынан жеңіспен оралды. Оралдық жас спортшылар дүбірлі додадан жоғары нәтиже көрсетіп жүлделі оралып отыр. Мұндағы спортшылардың барлығы республикалық халықаралық жарыстардың жеңімпаздары. Бүгін теміржол бекетінде мойындарына алқа таққан Зеленов ауданына қарасты Володарка жалпы білім беретін орта мектептің оқушылары пойыздан түскен мезетте арна тілшілеріне қуаныштарын жеткізді. Олар Көкшетауда өткен жасөспірімдер арасындағы карате жарысынан өңіріміздің намысын қорғап, жалпы командалық есепте жеңіске жетіп, медальмен оралды. Рахмет біздің мектепке және де осындай карате үйірмесін ашқан үшін және де Рустам Булатович, кеде көп-көп рахметімізді айтамыз. Атап өткендей, Володарка елді мекенінің спортшылары дүбірлі додада жоғары нәтиже көрсетіп жүлделі оралып отыр. Мұндағы жас спортшылардың барлығы республикалық жарыстардың жеңімпазы. Мұндай нәтижені көрсету үлкен дайындықтың арқасы дейді бапкер. Жеңімпаздар алдағы уақытта Астанада өтетін Азия чемпионатына барып, алтыннан алқа тағамыз деп үміттенуде. Қазір қызу дайындықты бастап кеткен. Мұнымен қоса балаларының қуанышына бір табан жақын жүретін, әркез қолдап отыратын ата-аналары да балаларының бұл жетістіктеріне дән риза. Олар спортшыларға алдағы күндері сәттілік тілеп, аталмыш білім ордасының басшысы Мұхамеджанова Нұржамал Николаевнаға шексіз ризашылықтарын білдірді.
Мен бүгін өте қуаныштымын. Балаларым жаңадай орын алып келіп атыр. Барлы атыналарды құттықтаймын. Алда да осылай сәттілік тілейм. Сол сияқты мына жаттықтырушымыз Рустам Булатұлына көп-көп рахметімізді айтамыз, алғысымызды айтамыз. Бір жылдың ішінде осындай жетістіктерге жеткізді балдарымызды. Өте қуаныштымыз. Сол сияқты мектеп әкімшілігіне рахметімізді айтамыз. Мектеп басшылығы Нұржамал Николаевнаға көп-көп алғысымызды айтамыз. Түсіністікпен қарап, осы балаларымыз осындай жарысқа жіберіп атқаны үшін барлығыңызға рахмет. ТДК 42 арнасындағы қайырлы таң бағдарламасын күн сайын тағатсыздана күтетін қадірменді көрермен, осымен уақытымыз өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін желтоқсан айының бірінші жұлдызы күн қасиетті жұма. Жұма күндеріңіз қабыл болсын. Ендеше жұмыс аптасының қасиетті жұма күні отбасыңызға амандық, қызықты демалыс күндерін тілейміз. Тоқты. Олар көп демалып, сүйіктілерімен жиі жолығып, кештерде көңіл көтереді. Олар барлық істе бір тылсым күштің көмектесіп жүргенін байқайды. Олардың қолдауының арқасында аз уақыттың ішінде жетістікке жетеді. Торпақ. Олардың бар ынтасы жеке өмірлеріне бағытталады. Олар нар тәуекелге бел буып, үлкен жетістікке жетеді. Күніңіз керемет жоспар құрып, оны іске асыруға өте қолайлы. Егіздер. Бүгін жаңа адаммен жолығады. Тың жаңалықтар естейді. Дәл қазір олардың алға қойған мақсатының жүзеге асуы қоршаған ортасымен тікелей байланысты. Шаян. Олар өзгелерді мінезінің жұмсақтығымен, сұлулығымен тамсандырады. Ал айналасындағылар қошемет сөз айтып мақтайды. Қалағанына қол жеткізуге көмектеседі. Арыстан. Олардың жұмысы жоспары көп болатындығы соншалық, барлығына үлгіремін деп қатты шаршайды. Бір шетінен қызықты жұмысынан айырылғысы келмейді. Бүгін болашақтағы өмірді өзгертетін үлкен мүмкіндіктер туады. Бикеш. Бүгін ерекше жұмыс басты болады. Яғни қолдары бір сәтке босамайды. Жұлдыздар табиғат аясына барып демалуға кеңес береді. Кейбір бикештер өзгелердің құпиясын біліп қояды. Таразы. Олардың қызығушылығы өзгереді. Күнделікті тұрмыстағы әдетін қайталамауға тырысады. Біреу үшін бұл шетелге саяхат, ал келесі бір адам үшін философияға, дінге, мәдениетке деген қызығушылық болуы мүмкін. Сары шаян. Олардың жұмысы көп болады. Мұнымен қатар жұлдыздар сары шаяндарға денсаулықтарын күтуге кеңес береді. Ауырып ем іздегенше, ауырмайтын жол іздеңіз. Мерген. Бүгін жолыңыз болады. Бұған дейінгі барлық қиындықтарыңыз өз шешімін тауып, ренжісіп жүрген адамдарыңызбен татуласасыз. Уақытты ұтымды түрде пайдаланыңыз. Тау ешкі. Бүгін сізге ешкім көмектеспейтіндіктен, қиындықтарыңызды өзіңіз шешуіңізге тура келеді. Жаңа адамдармен қауышып, үлкен табысқа кенелесіз. Бүгін бастысы таңдауды дұрыс әрі жылдам жасап үлгеріңіз. Суғиғыш. Бір нәрсені ойға алған болсаңыз, бір орында тұрып қалмай алға қарай жылжыңыз. Ал егер ойдағыдай жұмыс атқарған болсаңыз, аз аялдап қалған уақытты өзіңізді ретке келтіруге арнаңыз. Балықтар. Бүгінгі күн сізге романтикалық көңіл күй алып келеді. Бірақ тым қатты армандап, қиялыңызды шындық деп қабылдауыңыз мүмкін. Аз еңбектенсеңіз, үлкен табысқа кенелесіз. Сарқылмас ән жырым сен.
тұр.